Жаңа жыл мерекесін тойлау дәстүрімізге қаншалықты жақын екені белгілі. Кіріп келген жылан жылына жылы шырай танысып, дастархан басында дос-жаран туған туыстарымызбен мәре-сәре болып отырғанға не жетсін әрине. Осы қалыптан жаңылмай, мектеп оқушылары да жаңа жыл мерекесін асыға да сағына күтеді. Облысқа қарасты көмекші мектеп-интернатының оқушылары үшін ерекше күн де келді. Аяз ата мен ақшақарды жандарына серік етіп, жасыл шыршаны айнала ән де айтып, би де биледі. Бала көңілдің пәк екендігіне көзіңіз жеткенде ақ, мүмкіндіктері шектеулі бола тұра, шама шарқылары келгенше мерекелік кештің ажарын ашуға кірісті. Бар ынтақ ластармен жаңа жылдың әрін кіргізді. Жылан жылын қарсы алу мақсатында өзіміздің мүмкіндік шектеулі оқушыларға арналған ертеңгіліктерімізді өткізіп отырмыз. Енді бұл дегеніміз ертеңгіліктерді өткізу мақсатымыз осы мүмкіндік шектеулі балаларды өмірдегі қағау жұрған балалардың көңілін көтеріп, өзінің өмірдегі осы қиыншылықтарын ұмыттыру мақсатында осы Аяз ата мен ақшақардың сыйлығын тарту етіп отырмыз. Енді біздің мектепте мүмкіндік шектеулі оқушылар тәрбиеленетіндіктен олардың бәрі мына өкімет тарапынан қамқорлығына алынған, сонда да осы ұжым болып өзіміз осы балдарға арналған азғана сыйлықтарымызды бүгін тағайындап отырған мүмкін жағдайымыз бар. Енді өтіп бара жатқан 12-ші жыл ұлы жылына өкпе ренішіміз жоқ. Бұл жыл біздер үшін табысты жыл болды деп есептейміз. Өйткені осы 12-ші жылда біздердің мына мектептің 60 жылдық мерекелі торқа тойы аталып өтілді. Облыстық деңгейде семинар беріп, онда ұстаздарымыз, тәрбиешілеріміз өз сабақтарын көрсетіп, өте жоғары деңгейде деп бағаларын алып, марапаттарға ие болып отыр. Ертегілер әлеміне саяхаттап, аңыз әңгіме кейіпкерлерімен бірге тербелген бүлдіршіндердің қуаныштарында шек жоқ. Директорлеріне, барлық осы нелерге рахметімді айтамын. Осы келе жаңа жыл мейрамымен барлықтарыңызды құттықтаймын. Көрінеш осы интернатта осы 2 жылдан бері қызым оқиды, Егенбердиева Диана. Не айтамыз, әртүр кегенден бері мені 2 жылдан бері жақсы өзгерістер болады. Осы жерде оқытқан директорлеріне, мұғалімдеріне бәріне рахмет айтамыз. Әртүр осы қыздар, балдар бәрі осы жерде жақсы оқып, жақсы бітіріп шықсын. 60 жылдық тарихы бар біздің көмекші мектеп интернатында. Біз жылдағы дәстүріміз, бұл жаңа жылды жылда өстіп тойлаймыз. Біз өзі Алланың өзі осындай балдарды тәрбиелеуге мемлекет барлық жағдай жасап отырғаннан кейін біз осы жерде осы істеп жүрген ұжымның қызметкерлері барлығы осы балалар үшін барлық жағдайды жасайды. Өздері өнерлерін көрсетіп жылда жаңа жылды тура осы балалардың өзінен өздерімен бірге жаңағы балдардың көңілін көтеру үшін жаңағы өткізеді. Мұндай мерекелік кештер аталмыш білім шаңырағында кеңінен өткізіліп, жоғары деңгейде ұйымдастырылып тұрады. 60 жылға жуық тарихы бар интернатта қаншама шәкірт қанат қағып, қияларына ұмтылды. Өзге білім ордаларынан өздерін төмендетпей тек алға ұмтыла білген ұжым алдағы жоспарларды асқақ деп болжайды. Біз көмекші мектеп интернатында жаңа жылды қарсы алып жатырмыз. Бүгін біздің Орта Тобан бірлестігінде жаңа жыл кеші болып жатыр. Менің қызметім өз негізгі тәрбиеші. Тәрбиеші осы мектепте ата-ананың рөлін атқарамыз, балалардың тәрбиесіне жауап береміз. Бізде мүмкіндігі шектеулі оқушылар оқығандықтан олардың тәрбиесі, азаннан тұрып кешке жатқанға дейінгі тәрбиесі біздің мойнымызда. Мен осы телеэкранды пайдаланып барша түркістандықтарды өзімнің атынан, ұжымның атынан жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Мынау енді алдымызда келе жатқан жылан жылы ғой. Жылан жылында жаңа табыс тілеймін, семьяларына бақыт тілеймін. Әрқашанда осындай қуанышта басымыз қосыла берсін. Осылайша бар балдырғандарға қуаныш сыйлаған жаңа жыл мерекесі көмекші мектеп интернатын тәрбиеленушілер үшін осылайша өткізілді. Жаңа жыл барлық өспірімнің өмірлерін өркендеткей. Ахмарал Искакова, Нұрболат Туашып, Антон Лещенко, Тұран Түркістан.